Хабарымыз жалғастырамыз. Әлем барысы Семейге келді. Темір жол бекетінде Айбек Нұғымаровты жерлестері құрметпен қарсы алды. Естеріңізге сала кетейік, әлем барысы абсолюттік чемпионаты тұңғыш президент күніне орай Алматыда ұйымдастырылған болатын. Әлемнің 29 елінен келген балуандар арасында Айбек Нұғымаров топ жарып алтын белдікті жеңіп алды. Биылғы әлем барысында 29 елден келген 33 балуан бақ сынады. Жарыста қазақ елі атынан 5 балуан қатысты. Жарыс тартысты өтіп, ақтық сында қазақстандық 2 балуан кездесті. Шығыс Қазақстан облысынан Айбек Нұғымаров пен Түркістан облысынан Ерсұлтан Мұзафаров өз ара сынға түсті. Тәжірибесі мен жеңіске деген құлшынысының нәтижесінде Айбек Нұғымаров қарсыласынан басым түсіп, таза жеңіске қол жеткізді. Осылайша 2-ші жыл қатарынан әлем барысы атанды. Қазақ күресінен әлемнің абсолюттік чемпионын темір жол бекетінде жерлестері құрметпен қарсы алды. Белдесулер өте үлкен дәрежеде өтті. Жеребеде өте ауырлау түсті. Енді өздеріңіз білетіндей біздің негізгі фаворит балуандарымыз бізде моңғол, грузин, өзбек, жаңағы армян деген балуандарымыз бәріміз бір жаққа түсіп қалдық та. Кішкене маған өте ауыр болды, бірақ енді Алла тағала бұйырып берген десем, немеге бағым жанып жаңағыдай биік тұғырда көріп келдік. Енді шығысқа, Семейге осындай халық болып қарсы алып жатыр, бауырымыз деп қарсы алып жатқаныңыз үшін алғыс айтамын. Әлем барысын жеңісімен қала әкімі Ермак Сәлімов пен мәслихат хатшысы Бейсенбек Ақжалов құттықтады. Кездесуде қала әкімі бүгінде Семейде спортты дамытуға, оның ішінде қазақша күресті қолдауға ерекше назар аударылып отырғандығын жеткізді. Өз кезегінде Айбек Нұғымаровтың бапкері Серік Қоржыкенов қала басшылығына алғыс білдіріп, әлем барысының кезекті маңызды жарысқа дайындалуы керектігіне тоқталды. 2018 жылдың 2-ші желтоқсанында Алматы қаласында 3-ші рет әлем барысы өтті. Бұл енді ауыр салмақтардың арасында әлем чемпионы деуге болады. Айбек 3 рет әлем барысына қатысты, бір рет финалда болды. Бұйырса бұл осы жылы 2-ші рет жеңіп алды. Осыдан кейін де мысалы Айбектің орнына тағы да белестер тұр. Ол осы желтоқсан айында өтетін Евразия барысына дайындық үстіндеміз. Айта кетерлігі, жартылай финалда Ерсұлтан Мұзафаров Ресей балуаны Роман Бобиковтан басым түссе, Айбек Нұғымаров Гүржі балуаны Гурам Тушишвилиді жеңген болатын. Чемпионат Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында өтті. Оған әлемнің түрлі елдерінен 33 балуан қатысты. Эльмира Жүсінбек, Қызымерей Жақманов, Семей, телеарнасы.